14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Әнімін дегенше жаңа оқу жылы басталуға жақын. Алып шақарымыздың Алтын Орда, Барахолка, Абдисекілді ауқымды базарларында балаларын жетектеген ата-аналардан аяқ алып жүргісіз. Бәрлігі мектепке қажетті құрал жабдықтарды сатып алуда. Мектеп формасы, сөмке, мінекей мынандай қалам, өшіргіш, дәптер секілді заттардың сапалысын және тиімді бағаға іздеп жүр. Ал оқушыларымыз дайын делік. Оларды қабылдайтын мектеп дайын ба? Жалпы Алматы қаласының жаңа оқу жылына дайындығы қалай? Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер. Бүгінгі арнайы репортажымызда осы мәселелерге жауап іздеп көреміз. Асыларынадан алыстамаңыздар. Бүгінгі таңда елімізде білім мен ғылымға айрықша көңіл бөлінуде. Алдыңғы қатарлы мемлекеттердің қатарынан көріну үшін өскелең ұрпақтың білімді болуы қажет. Мемлекетіміздегі мәдениеттердің тоғысқан жері алып шаһар Алматы болғандықтан жаңа оқу жылына дайындықты барлауды осы қаладан бастауды жөн көрдік. Себебі өзге аймақтардағы игіліктерді алып шаһардың жетістіктерімен салыстыру ертеден келе жатқан дәстүр. Ендеше Алматы қаласындағы мектептердің ахуалы қалай екен? Бүгінгі таңда білім басқармасы, Алматы қаласының білім басқармасының жүйесінде 249 жалпы білім беретін мектеп тіркелген. Жаңа мемлекеттік және жекеменшік мектептер. Бүгінгі таңда барлық мектептер жаңа оқу жылына дайын деп айтуға болады. Мектептердің ішінде 21 мектеп қазір күрделі жөндеу жұмысынан өтіп жатыр. Оның төртеуі осы 1 қыркүйекке дейін бітеді деген жоспарда бар. Қалғандары кезең-кезеңімен қазан айында, содан кейін жылдың аяғына дейін барлығы толық бітіп, пайдалануға беріледі. Жаңа ғасыр гимназияның ұжымы биылғы оқу жылының басталуына 100% дайын деп айтамыз. Себебі оқулықтарымызды толығымен қамтып отырмыз. Оқулықтар мен оқушыларымызды жаңартылған оқулықтар бойынша міне 1-ші, 2-ші, 5-ші, 7-ші сыныптарды да қамтып отырмыз. Оқу жылының оқу жоспары бекітіліп отыр, бағдарлама бекітіліп отыр. Мына жаңадан келіп отырған мына бағдарламаның негізінде барлық жұмыстар толығымен қамтылып отыр. Ол тек біздің мектепте емес, жалпы қала көлемінде толығымен қамтылып отыр. Мәселен, Алматы қаласы Әуезов аудандық нөмірі 1 мектеп гимназиясына бас сұғып, аталған білім ордасының дайындығына көз жеткіздік. Мектеп биыл күрделі жөндеуден өткен екен. Соңғы технологиялармен жабдықталған мектеп аудандағы алдыңғы қатарлы білім ордаларының бірі саналады. Биылғы жылы 1 мектеп гимназиясы оқу жылына толыққанды дайындықта дайын деп айта аламын. Биылғы жылға көзделген 1 сыныптарға жинақталған балалардың саны 140 бала деп есептелген. Сол 140 баламыз келіп жатыр. Толық тіркеуден өтті. Негізі мектепте 1170 бала оқиды. Сонымен қатар сол балалардың барлығы 1 сыныптан 11 сыныпқа дейін оқулықтармен толық қамтылған. Оқу жылын бастауға дайынбыз. Мектептерді тілге тиек еткенде, кітап жетіспеушілігі мәселесін айналып өту мүмкін емес. Биыл еліміз бойынша 3 миллионға жуық оқушы мектепке баратындығын ескерсек, кітап жетіспеушілігі мәселесі өз-өзінен туындайды. Екі оқушыға бір кітаптан тиіп, тіпті кейбір оқушылардың кітапсыз қалатындығы жасырын емес. Мұның себебін Әуезов ауданы білім бөлімінің басшысы Гүлдана Ходжабергенова былай түсіндірді. Өткен жылдың өзінде біздің болжамнан бірнеше мыңға бала артық келді. Биыл да солай келуі мүмкін деген қауіппен біз болжам жасаймыз, бірақ ертеңгі күні ол болжамның білесіздер ол нақты шығуы мүмкін емес. Біздер қазір болжам жасап отырмыз. Ал енді ата-аналар дұрыс түсінуі керек. Әр бір сыныптың оқулығы 4 жылда бір рет басып шығарылады. Мысалы, 1 жыл шыққан оқулық, оны оқушылар 4 жыл пайдалану керек. Жылда-жылда 11 сыныпқа шығарыла бермейді. Биыл оқу жылында 2-ші, 5-ші, 7-ші сыныптың оқушыларына толық комплект оқулықтар шығарылып жатыр баспадан жаңа.
А қалған параллельді оқитын балалар, олар бұрынғы, осыдан былтырғы, оның алдыңғы жылғы басылып шыққан оқулықтарменен 4 жылға дейін оқиды. 4 жыл толғаннан кейін 5-ші жылы біз қайтадан тапсырыс береміз. Десек те, биылғы жылы барлығы оқушыға кітап үлестіріледі деген сенім бар. Сол мақсаттарды орындау үшін ел бюджетінен қомақты қаржы бөлінген. Биылғы жылғы жаңа оқулықтарды сатып алуға қала бюджетінен 2,7 миллиард теңге бөлінді. Қазір олардың барлығы баспаларға жіберіліп, баспалар біздерге қазір оқулықтарды әкеліп, мектептерге таратып болды бүгінгі күні. Қазір балалар тегін оқулықпен қамтамасыз етіледі. Біз оны барлық ата-аналарға жеткізгенбіз. Толықтай. Ал жаңағындай аз қамтылған отбасының балалары әлеуметтік жағынан, жетім балалар, ата-анасының қамқорлығынсыз қалған балалар, көп балалы отбасының балалары міндетті түрде бірінші кезекте тегін. Ал жалпы біздің болжам бойынша түгел осы Алматы қаласына 230 мыңдай бала мектепке келеді деп жоспарлап отырмыз. Бірінші де сыныптан 11-ші сыныпқа дейін солардың барлығы толық барлық оқулықтармен қамтамасыз етіледі деген жоспарымыз бар. 2017-2018 оқу жылында жаңартылған бағдарлама бойынша бізде 5-7 сыныптар оқу жұмысын бастап отыр. Қазіргі таңда 5-7 сыныптардың оқулықтары 100% кітапханамызға келіп түсті, оқушыларымызға таратылып беріп отыр. 7-ші сыныптарға енгізіліп отырған пәннің бірі химия пәні. Химия пәні биылғы оқу жылында 7-ші сыныптарға бірінші рет енгізіліп отыр. Химия пәні мектеп баспасынан шығып отыр екен. Жалпы кітаптар қай баспалардан шығады? Кітап Атамұра мектеп баспаласынан келіп отыр қазір. Бүгінгі технологияның дамуы білім саласының мазмұнын жаңартты. Әлемдегі озық технологиялардың мүмкіншілігін пайдалану арқылы қоғам жайлы жедел ақпарат алуға болады. Ал отандық білім саласы осы мүмкіншіліктерді қалай пайдаланып жатыр? Маманның сөзіне құлақ түрсек. Жаңартылған бағдарлама негізінде біз IT технологияға көп қазір жүгініп отырмыз. Өткен оқу жылында біз электрондық журнал ретінде экспериментке тұрған болатынбыз. Электрондық журналдың да өзіндік пайдалы жері көп болып отыр. Біріншіден мұғалім уже қағаз басшылықтан азайып отыр. Алған бағалары нақты мына электронға кіріп отыр, және де ата-аналардың толық мүмкіншілігі бар, тиынсыз баласының жаңағы білімін тексеруге мүмкіншілігі бар. Биыл бірінші сыныпқа 380 мың бала бармақ. Былтырғы жылмен салыстырғанда шамамен 10,5 мың балаға артық көрінеді. Бұлардың барлығы жаңа оқу жүйесімен білім алады. Бұл жалпы 12 жылдық білім берудің ең бір талаптарының бірі бұл 5 күндік оқуға көшу. 5 күндік оқуға көшу, онда жаңағы не себепті? Мына балалардың дұрыс денсаулығын дұрыс қалыптастыру. Ал сенбі күнге, 6-шы күнге мына бізде оқу жоспарының вариативті компоненті де жаңағы үйірмелер, секцияларға бөлінетін сағаттар. Біз сол сағаттарды сенбіге қоямыз. Өткен жылы бірінші сынып көшкен, биылғы жылы көшеді мына жаңа оқу жылында бірінші, екінші, бесінші, жетінші сыныптар. Осы келесі жылы тағы да 3 сынып, арғы 19-20 оқу жыл біз толық 1-менен 12-ге дейін, 11-ге дейін балалар толық жаңағы 5 күндікке көшіп, 12 жылдық білім беру мазмұнына көшеді. Елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың болашаққа бағдар, рухани жаңғыру атты мақаласында бас айтылған міндеттердің бірі латын ғарпіне көшу болатын. Жаңа әліпбиді енгізуді мектептерден бастау керектігін талай зиялы қауым өкілдері де қолдаған еді. Жастайынан технологияға жетіп балалардың латын әліпбиін үйренуі оңай болмақ. Былтырдан бері бастадық эксперимент жүзінде. На балалар, оқушылар жаңағы жаратылыстылып пәндерді химия, биология, математика, физика, информатика деген пәндерді ағылшын тілінде қабылдай ала ма деген сұраққа жауап іздеп, біз өзіміз эксперимент жүзінде көрейік деп жүргізгенді. Сабақ барысында жаңағы терминдерді қолданып, сабақты жүргіздік. Оқушылар қабылдады. Латын қарпіне көшу деген қазір бұл мәселені ең бірінші латын қарпіне көшуді әрине мектептен бастау керек. Мен өз басым ойламаймын мына балаларға, себебі балалар бірінші сыныптан ағылшын тілін оқиды. Ағылшын тілінің алфавиті латын алфавитіне ұқсас, кейбір әріптері болмаса. Сол ұқсас қазір біздің кейбір балаларымыз әуелде бір-біріне SMS-ті, хабарламаны ағылшын тілінде латын қазақша жазса да латын қарпімен жазады. Дегенмен де латын қарпін ең алдымен ұстаздар үйренгені абзал дейді білім бөлімінің басшысы.
Себебі, ұстаздар өзі білмеген нәрсесін мектеп табалдырығын жаңаттаған бүлдіршінге қалай үйретпек? Оған көшу үшін бірінші біз өзіміз оқып үйренуіміз керек, дағдылануымыз керек, мұғалімдер үйрену керек. Содан кейін барып қана балаларға үйретеміз. Ағылшын тілін оқып келе жатқан ұстаздар латын әріпін білмейді деп біз айта алмаймыз. Сондықтан деген ұстаздарға бұл қиыншылық тудырмайды, алып кетеді. Мынау біздің жасымыздағы мысалы елудің ар жақ бер жағы солар қиналады дегеннің өзінде біз латынша оқып жүрміз ғой. Балаға сапалы білім беру мемлекеттің міндеті. Осы жолда республика көлемінде ауқымды іс-шаралар өткізіліп, балалардың бірі қалмай мектепке баруы үшін жан-жақты көмек көрсетілуде. Мұғалім ол мектептің айнасы. Мұғалімді ол кішкентай баладан бастап үлкен азаматқа дейін құрметтеуге тиісті ойлаймын. Енді сіздерді қайдам біз оқыған кезде жаңа сіз айтпақшы мұғаліміміз келе жатқанда біз бұрылып қашып кететінбіз. Мұғалімнің алдында тайраңдап жүрмейтінбіз. Мұғалім деген бізге бір үлгі болатын. Себебі ата-анамыз үйде барлығы деп мұғалімді сыйла, құрметте деп. Қазір де енді ондайдан аулақпын мұғалімді құрметтемейді деп. Бірақ осы ата-аналардың пікірін өзгерткен, балалардың көзқарасын өзгерткен, мына қоғамдағы әлеуметтік желілердегі беріліп жатқан материалдар деп ойлаймын. Әсіресе Алматы қаласында мектепке жол акциясын ұйымдастыру жыл сайынғы дәстүрге айналды. Білім беру саласына 860 бала үшін 123 миллион теңге бөлу қарастырылған. Жалпы осы республикалық қайырымдылық акциясы барысында мектепке жол науқаны барысында ауданда көптеген іс-шаралар жүргізді. 261 аз қамтылған отбасылардың, мүгедек балаларының көптеп көмек көрсетіліп жатыр. Ауданда орналасқан мекемеден бөлек қала мәслихатының депутаттары көмек көрсетіп жатыр. Ірі ұйымдар, мемлекеттік ұйымдар, мектеп тараптарынан өздері көмек көрсетіп жатыр. Біздің компания «Мектепке жол» акциясына қатысты. Ондағы мақсатымыз жағдайы төмен отбасыларына қайырымдылық көрсету. Бүлдіршіндерді 2007 жылдан бері қуантып келе жатқан айтулы акцияға білім саласымен қатар түрлі мемлекеттік және мемлекеттік емес ұйымдар, түрлі партия белсенділері атсалысады. Мәселен, Алматы қаласы Алатау ауданында Нұр Отан партиясының ұйымдастыруымен өткен «Мектепке жол» акциясы сөзімізге дәлел. «Мектепке жол» атты республикалық акцияның «Бақытты балалық шалық» атты бағдарламаның аясында жүріп атқан 10 жылдың аясында болды. Мектеп білім саласының қазір бірінші 40-те лайберса басталуы алды да, соған орай осы отбасыларға балаларына деген қамқорлықты ұйымдастыру мақсатымыз негізге. Жалпы акция барысында барлық ауданда орналасқан аз қамтылған отбасын қамтимыз деген ойдамыз. Елбасының тапсырмасымен бұл акция жүргізіле бастады. Сондықтан бұны тек қана бір аудан ғана емес, барлық аудан, барлық қалалар, облыстар жүргізіп жатыр. Мәселен, ресми дерек бойынша Алматы қаласы Алатау ауданындағы 3123 көпбалалы отбасының 289-ның әлеуметтік жағдайы төмен. Солардың барлығы қажетті оқу құралдарымен «Мектепке жол» акциясы арқылы қамтылып отыр. Аталған шара талай бүлдіршіннің өзін мына қоғамның бір бөлшегі екендігін сезінуіне мүмкіндік жасауда. «Мектепке жол» акциясының ашылуына өте ризамын. Осындай көп балалы аналар жағдайы нашар, жағдайы мүмкіндігі шектеулі отбасыларына осы Алатау ауданының әкімшілігі атынан Нұр Отан партиясынан көмек беріп, осындай ата-аналарды жинап, балаларымызға зор қуанышқа бөлеп отыр. Мектебің мынау класың, осында 10 жыл тұрасың, таудай тұрардай боп кіресің, таудай боп шығасың. Тегінде адам баласы адам баласынан ақыл білім, ар мінез деген нәрселермен озады. Ал осы құндылықтарды бала мектеп қабырғасында бойына сіңіреді. Алматы қаласындағы барлық мектептер жаңа оқу жылына сақадай сай. Шаһарымыздағы 249 мектептің қоңырауы сыңғырлап, едендері жылтырап тұр. Ендеше алғашқы қоңырауда кездескенше балақай, біліміміз берекеге, берекеміз мерекеге ұлассын.